Хиуаз – Атырау облысы Құрманғазы ауданының інжу маржаны. Кең даласы мен шексіз көк жиектері туған жердің шынайы сұлулығын паш етеді. Бұл ауылдың табиғаты нағыз ғажап. Айналасы құнарлы жайылым, шалғынды дала, өзендер мен көлдер. Жайықтың сағасында орналасқан бұл өлке аққу, қаздардың, сұңқар мен бүркіттің тұрақты мекені. Ауыл маңы балыққа бай, ал көгілдір өзендері балықшылардың жәннатына айналған. Хиуаз топырағы тарихқа бай, тұлғаларға кенде емес. Бұл жерден даңқты ұшқыш, Кеңес Одағының Батыры Хиуаз Доспанова шыққан. Оның ерлігі әр қазақтың жүрегінде мәңгі сақталған. Бұл мақтаныш. Ауылымыздың өсімдік әлемі де ерекше. Құмда өскен сексеуіл, жусан иісі балалық шағымыздың ажырамас бөлігі. Туған жердің шұрайлы даласы мал шаруашылығы мен егіншілікке де қолайлы. Хиуаз – тарихы терең, табиғаты көркем, дарынды ұрпақ өсірген қасиетті мекен. Бұл жердің әрбір тасы, әрбір түйір топырағы мен үшін баға жетпес қазына. Хиуаз – менің мақтанышым, менің туған ауылым.